Ассаламу алейкум, жаңалыққа жанғымар жаңашыл қауым. Әдеттегіде арақ апта салып, біз сіздермен қайта қауышып отырмыз. Қатарынан озатын адам қашанда биікте жүреді, ал абырой биігінен көріну қиын емес. Абайша айтсам, ең бастысы ақыл қайрат жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың елден ерек. Бізде маусымдық ойын, апталық айлық ойындарда жеңімпаз атанған әр өңірдің білімді ұл-қыздары білім бәйгесінің шыңын бағындыруға үмітті. Біз бүгін 100 мың теңгенің иесін анықтаймыз. Демек, бұл ойын бұрынғы ойынға ұқсамайды. Біз бастаймыз. Арайлым Серік, оңтүстік Қазақстан облысынан апталық айлық ойын жеңімпазы. Армысыздар, құрметті көрермендер. Бар ізгілік тек білімнен алынар, ал біліммен аспанға жол салынар дей келе. Осы қанатты сөзді өзіме ұран етіп, осы білімнің бәйгесінде бағымды сынауға келіп отырмын. Ойын қызықты да тартысты өтеді деген ойдамын. Қарсыластарға және өзіме сәттілік тілеймін. Келесі қатысушымыз Аяш Сәндігереев, Ақтөбе облысынан. Ассалаумы ғалейкім ағайын. Бүгінгі маусымдық ойынға қатысуатқаныма өте қуаныштымын. Білікті бірді жығады, білімді мыңды жығады демекші. Ойын өте тартысты өтетіне сенімдімін. Маусымдық ойынымыздың келесі қатысушысы Ағниет Топжан, Қызылорда облысының дарынды ойыншысы. Білем сені, сүйем сені, сырдың суы қартанам. Сенсің мені әлдейлеген, сенде туған мен балаң. Жасса Тараз Днепірді, жасса Пушкин Еділді. Неге маған жырламасқа, сырда туған елімді. Армысыздар білімсүйер қауым. Мен Қызылорда қаласындағы, нөмірі 23-ші Жәлел Қызатов атындағы мектеп-лицейдің 11-ші сынып оқушысымын. Алға қойған мақсатым, ұбытудан жоғарғы бал жинап, қалаған жоғарғы оқу орныма түсу. Білікті маман болып, сүр өңірінің өркендеуіне өз үлесімді қосу. Арманның ақиқатқа айналсын деген тілекпен келесі ойыншымен таныс болыңыздар. Маңғыстаудың мәрт жігіті Жантілек Жолдасбаев. Қарағым, оқы-оқы босқа жүрме, ойынға құрғаларсың көңіл бөлме. Оқымай ойын қуған балаларға жолама шақырса да қасын ерме. Кідірме, аялдама, алға ұмтыл, алам деп көктен жұлдыз қолың серме. Қарманған қарап қалмас деген рас, тоқтамай істей білсең батыптерге. Жасынан оқу оқып өнер қуған жан жетпес, көңілі жүйрік кемеңгерге деп, жалынды жырлармен көк түріктің күмбезін биікке көтеріп намысын қайраған Мағжан ақын айтқандай, ұлтымыздың болашағы болай көшбасшылар. Керемет! Өте ерекше таныстыру болды. Келесі қатысушымыз көшбасшы ойынымен біте қайнасып, есейіп келе жатқан дарындыл. Таныс болыңыздар, Мағжан Айтқазин, Шығыс Қазақстан облысының ойыншысы, апталық айлық ойын жеңімпазы. Армысыздар көшбасшысын ұлықтаған қазақ елі. Араға айлар салып, 21-ші ғасыр көшбасшысына келіп, білімді сынап тұрғаныма қуаныштымын. Кім жеңсе де нағыз мықты жеңсін. Үздік алтылықты қорытындылап тұрған сайыскер осал емес. Осыған дейін апталық айлық ойындарда жеңімпаз атанды. Енді маусымдық ойынның жүлдесінен дәмелі. Таныс болыңыздар, Алдияр Данабек, Жамбыл облысының білімді ойыншысы. Армысыз қадірменді ағайын, көп сөз көмір, аз сөз алтын дейді. Бүгінгі ойында біз сөздің санына емес сапасына қарайық. Сондықтан біз әрқайсымыздан қызықты ойынды күтемін. Қадірменді ойыншылар, міне ойыншылармен таныс болдық. Бұл ойыншылар апталық емес, айлықты да артқа тастап, маусымдықтың тәжірибелі сайыскерлері. Жиырма бірінші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысының қатысушылары кезекті дайындықты есте қаларлықтай өткізді. Қымбатты көрермендер, бүгін біз әдеттегідей тимбилдингті жалғастырамыз. Қазақстанның әр аймағынан жиналған көшбасшылар шымбұлақтың шыңында тұр. Бүгін біз міне Мақсұт Жұмаев ашқан қанатты жолдамыз, арқанды жолда. Мақсұт Жұмаев кім екенін білесіңдер ме? Иә. Кім? Әлемнің ең биік 14 шыңын бағындырған. Мың шақырымдық жол бір қадамнан басталатыны секілді, білім бәйгесіндегі қорқынышты осылай жеңуді жөн көрді біздің ойыншылар. Талпыныс тауға шығарады. Ой бәйгесінде жеңіске жету, мол білімен қатар психологиялық тұрғыдан да мықтылықты қажет етеді. Сезім қалай? Бастапқыда оңай
көрінген, сіздан кейін біртіндеп қиындап бара жатыр. Алдағыз көреміз енді. Бірінші рет қой? Бірінші рет, а бойда қорқыныш қалай жеңуге болады екен? Кішке тырысасыз осыны. Өзіңізге сенсең, бәрі болады. Қиялы қанатта қатысушылар арманын ақиқатқа айналдырды. Алда бақ пен бап сынға түсер маңызды сәт. Ендеше ой жүйріктерінің бәйгесін бірге тамашалайық. Сіздер үшін қалыптасқан ойын ережесімен таныстырып өтейін. Алғашқы айналым бойынша қазір сіздерге 12 сұрақтан тұратын тест түріндегі 3 нұсқалы сұрақтар оқимын. Әр сұраққа ойлануға 7 секунд беріледі. Жауаптарыңыздың дұрыс бұрыстығын алдарыңыздағы компьютер түймесін басқаннан кейін жанатын көк және қызыл түс арқылы біліп отырамыз. Жауап дұрыс болған жағдайда көк түс жанады, қателессеңіздер өкінішке қарай қызыл түс жанады. 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысы толығымен компьютердің және арнайы сарапшылардың бақылауында. Ойын шарты түсінікті ме? Ендеше алғашқы айналым бәйге. Хемингуэй есімін әлемге танытқан 1929 жылы жарияланған роман. Біздің дәуірде қош бол қару күнде шығады. Қош бол қару. Қиылыспайтын әрі параллель емес түзулер. Перпендикуляр, айқас, жанама. Айқас түзулер, аяш пен ағнет дәл тапты. Трафальгар алаңы қай қалада? Римде, Лондонда, Парижде. Лондон қаласында. Нине деп аталатын кемемен саяхатқа шыққан саяхатшы. Васко да Гамма, Фернан Магеллан, Христофор Колумб. Христофор Колумб. Мың 1877 жылы алғаш фонографты ойлап тапқан ғалым. Эдисон, Форд, Торричелли. Томас Эдисон. Линза сәулелерінің бір жерге түйіскен нүктесі. Центр, фокаль радиус, фокус. Фокус. Көзді ашып жұмғанша алты сұрағы оқылды. Ендеше нәтижеге назар аудара кетейік. Аяшта үш ұпай Арайлым мен Алдиярды да үш ұпайдан, Жантілек пен Мағжанда екі ұпай жинаған, Ағниетте бір ұпай. Кәне, маусымдық ойыншылары, сіздерге артылатын жүк ауыр, сондықтан жауапкершілікті сезініп, ұпайларыңызды еселеуге шақырам. Солтүстік Қытайдан табылған, біздің заманымыздан 500-200 мың жыл бұрын өмір сүрген адамдар қалай аталады? Неандерталь, синантроп, пятикантроп. Синантроп. Жалғыз ғана тұтынушысы болатын нарық жүйесі. Монопсония, олигополия, монополия. Монопсония. Абылай ханның жорық кезіндегі әскери істер жөніндегі кеңесшісі, қаздауысты Қазыбек бидің баласы. Бекболат, Алшынбай, Тіленші. Бекболат батыр. Біле жүріңіздер, Бекболат Қазыбекұлының ұлы Тіленші де, немересі Алшынбай да бес шешен адамдар болған. Компьютер ойындарында қолданылатын, қолмен басқарылатын құрылғы. Джойстик, тентуір, пернетақта. Тентуір емес, пернетақта демес, джойстик.
Оңтүстік полюсте Антарктидада қандай уақыт пайдаланылады? Гринвич уақыты, Жаңа Зеландия уақыты, уақыт есептелмейді. Жаңа Зеландия уақыты. Бейсбол ойынындағы допты қабылдап алатын ойыншы. Питчер, кетчер, боулер. Кетчер. 12 сұрақ оқылды. Бәйге айналымы бойынша нәтиже мынадай. Сараптама қорытындысына сәйкес Жантілекте 7 ұпай, Аяш пен Арайлымда 6 ұпайдан, Мағжан мен Алдиярда 5 ұпайдан, Ақниетте 4 ұпай. Қадырлы сайыскерлер, алғашқы айналымда жинаған ұпайларыңыз сақталады. Қазір сіздерге 5 сұрақтан әзірленген 6 ұяшық ұсынылады. Ұяшық сұрақтар алғашқы айналымда жинаған ұпай санына байланысты ойыншылардың орналасу тәртібі бойынша оқылатын болады. Әр сұраққа ойлануға 7 секунд беріледі. Егер ойыншы өзіне тиесілі сұраққа жауап бере алмаған жағдайда, менің қарсыластар деген сөзінен кейін түймені басқан екі сайыскер жауап беруге толық мүмкіндігі бар. Егер сол сайыскер сұраққа дұрыс жауап берсе, бір ұпай алады, қателессе бір ұпайынан шегереміз. Ойын шарты түсінікті болса, келесі кезең жорға. Жантілек, дайынбыз ба? Дайынбыз. Маусымдық күрделі, сондықтан ойланып, тез жауап беруге тырыс. Санкт-Петербургте Абай өлеңдерінің басылып шығуына көмектескен тұңғыш Абай танушы. Әлихан Бөкейханов. Әлихан Бөкейханов, бәрекелді. Келесі. Бір түзудің бойында, не параллель түзулердің бойында жатқан векторлар қалай аталады? Бағыттас. Қарсыласты. Арайлым. Калинер. Тамаша жауап. Байрон мүйісі, қай құрлықтың шығыс шеткі нүктесі? Австралия. Бәрекелді. Батиста билігін құлатқан Куба қайраткері? Фидель Кастро. Болда дұрыс жауап. Физиктер арасынан алғаш Нобель сыйлығын иеленген ғалым. Эдисон. Дұрыс емес, қарсыластар. Мағжан. Рентген. Дәл таптың, Мағжан. Жантілек, бірінші ұшықтың. Ішіндегі берілген 5 сұрақтың 3-ін дұрыс жауап беріп 3 ұпай алдың. Арайлым мен Мағжанда 1-1 ұпайдан бар. Аяш, келесі кезек өзіңде. Сәттілік тілей отырып, ұяшықтың сұрағына көшейін. Қазақ шаңырағында дүниеге ұл келгенде, сол күндері туған құлын не ботаны не ретінде атайды? Еге шыр етіп. Сәбей келгенде, сол күні туған құлымен ботаны атайды екен, сол дәстүр. Әне, Аяш. Айдар. Айдар. Қарсыластар, дұрыс емес. Бәсіре. Бәсіре. Бәсіре деп атайды. Тік төрт бұрышты, оның бір қабырғасынан айналдырғанда, алынған геометриялық дене. Цилиндр. Керемет. Құрамы тастан тұратын. Метеориттердің жалпы атауы. М-
Метеориттер, аталы, храмы, тастан тұрады, жалпы енді термин. Галактикалық тастар. Қалай? Галактикалық тастар. Қарсыластар. Алдияр. Астероидтар. Астероидтар. Жоқ. Аэроликтер. Адам ағзасына дәрумендердің жетіспеуі. Аниме. Қарсыластар. Мағжан. Авитаминоз. Міне, дәл дұрыс. Керемет жауап. Линзаның фокус аралығына кері шама. Оптикалық күш. Диоптер. Линзаның оптикалық күші. Дұрыс. Аяш, саған екінші ешкін сұрағын оқыдым, соның екеуіне дұрыс жауап беріп. Опай қожыңды екіге арттырдың, Мағжанда бір ұпай бар, ал Алдиядан әзірге бір ұпайын шегереміз. Келесі кезек арайлымда. Дайым бол, келесі сұрақ мұнадай. Шыңғыс ханның жұбайы, Қоңырат тайпасынан шыққан Дай Мырзаның қызы. Бірте. Тамаша жауап. Екі вектор перпендикуляр болса, олардың скалярлық көбейтіндісі неге тең болады? Косинус фи. Косинус фи. Қарсыластар. Алдияр. Бірге. Тұрпайынды шегереміз. Аяш. Ноль. Нөлге тең болады. Аяштың жауабы дұрыс. Антау жүйесінің ең биік шыңы. Аконкагуа. Дәл таптың арайлым. Жалманы енді жартай түріндегі ұзын сапты балта. Жалманы енді жартай түріндегі ұзын сапты балта. Балта әрине ол. Ай балта арайлым. Логикаң мықты екен. Қысым тұрақты болғанда, газ күйінің өзгеру процесі. Изобаралық процесі. Сенім түсің бе? Иә. Дұрыс айтасын. Көңіл күйіңнен қарап, бүгінгі маусымды ойында өте жақсы өнер көрсетіп жатқаныңды көруге болады. Себебі саған 5 сұрақ оқыдым, соның 4-еуіне керемет жауап беріп әзірге бүгінгі маусымды ойынға рекорд қойып тұрсың, бірақ өзгеру мүмкін. Дегенмен құттықтаймын. Ал Аяшта бір ұпай бар. Арайымның бір сұрағына жауап бере алмағандықтан Аяш бір ұпай алды. Ал Алдиярдан бір ұпай шегереміз. Мағжан, дайынсың ба? Иә. Енді қалған ойыншылармен салыстырғанда төменгі лигада ойнадың, жоғары лигада да ойнап жатырсың. Сондықтан сенде қорқыныш болмау керек, тек жеңіс күтеміз. Сәттілік. Алтын Орда ханы, Жошының үшінші ұлы, Батудың інісі. Өзі бір кейін күрделі ағайын туысқа негізделген сұрақ екен енді. Тауып көр. Кім бұл? Орда ежен. Дұрыс емес, қарсыластар. Алдияр. Шайбани. Шайбани емес. Бір пайынан тағы жігереміз сенің. Арайлым. Үгідей. Үгідей емес. Берке. Тік бұрышты, үш бұрышты катеттерінің бірінен айналдырғанда алынатын геометриялық дене. Конус. Дұрыс. Өте дұрыс. Музыканы қағазға түсіру үшін қолданылатын графикалық шартты белгі. Нота. Бәрекелді. ...1215 жылы Пекинді басып алған билеуші. 1215. Пекин. Шыңғыс хан. Ұзақ ойландың, бірақ дәл таптың. Рутини элементі қай мемлекеттің құрметіне аталған? Мағжан. Румыния.
Румыния. Емес, қашылыстар. Кәне. Рутини. Әрине ол енді... Кім біледі кен? 3, 2, 1, 0. Үнсіздік. Өзім айтайын. Ресейдің. Мағжан 4-ші ұшқын сұрағын оқыдым, соның үшеуіне дұрыс жауап беріп, үші ұпай алдың, Арайлым мен Алдиярдан бір-бір ұпай шегереміз. Алдияр, енді бұл мүмкіндік. Мүмкіндіктен, мүмкіндікті мүлт жіберме. 5 сұрағы оқиымын, 5-ші ұшыққа сәйкес 5 дейтін бағал. Тілектесім кеттік. Жоңғар хандығының негізін қалаушы, алғашқы билеушісі. Батыр. Батыр Қоңтайшы. Дұрыс. Бастапқы нүктесі мен ұшы беттескен вектор. Тыңдап тұрмыз. Вектордың қосындысы. Вектордың қосындысы емес, қарсыластар. Мағжан? Нөлдік вектор. Міне дұрыс жауап. Кордильер тау жүйесінің ең биік шыңы? Маккенли. Иә. Қай ғаламшардың серіктеріне Шекспир мен Поп кейіпкерлерінің есімдері берілген? Юпитер. Бұл жолы қателестің. Қарсыластар. Ағниет. Құран ба? Бір ұпайыңнан айрылмайсың. Сен дұрыс. Бір ұпай бар. Құран. Келесі. Магнит өрісі тарапынан қозғалыстағы зарядталған бөлшекке әсер етуші күш. Магнит өрісі. Магнит өрісі? Жоқ. Қарсыластар. Ағниет. Лоренц күші. Бір ұпайың. Құтты болсын, дұрыс. Алдияр, өзің көргенде 5 сұрақ оқыдым, соның 2-іне дұрыс жауап беріп 2 ұпай алдың. Сонда аяқ Мағжан мен Ағниетке қарап қалмады. Мағжанда 1 ұпай болса, Ағниет 2 ұпай алды. Міне, маусымдық ойын шын мәнісінде үздіктің үздігі бас қосатын сай секенін дәлдеп жатыр. Үздік алтылықты қорытындылап тұрған ойыншымыз ақ көңілді Ағниетке келдік. Ағниет, дайынсың ба? Иә. Бастаймыз? Іске сәт. 1710 жылы Қарақұмдағы құрылтайда 300-дің бас сардары болып сайланған батыр. 1710 құрылтайда тарих беттерінде бұл батырдың есімі. Әбілқайыр. Ерекше аталады. Әбілқайыр емес. Қарсыластар, бізде бірінші Аяш. Бөгенбай. Қанжығалы Бөгенбай. Жарты дөңгелекті диаметрінен айналдырғанда алынатын геометриялық дене. Сфера. Асықтың ау. Қарсыластар. Мағжан. Шар. Шар. Жарайсы. Альп тау жүйесінің ең биік шыңы. Ағниет, Ағниет, еске түсір. Әрбір ұпай өте маңызды. Бұл шешуші. Жауап жоқ. Қарсыластар. Бірінші бізде Жантілек. Мон Блан тау. Дәл тапты. Қан ауруларын емдейтін дәрігер. Уақыт өтті, Ағниет. Қарсыластар. Қан ауруларын емдейтін дәрігер, гематолог. Бір пайда жүргізуші алды. Келесі. Лоренц күшінің бағытын анықтайтын ереже. Лоренц күшінің бағытын анықтайтын ереже. Бұрғы ережесі. Қандай? Бұрғы ережесі.
Бұрғы емес. Қарсыластар. Арайлым. Сол қол күші. Сол қол күші ережесі дұрыс. Ағынет көңіл күйін түспесін, себебі бұл маусымды ғойын, оның өзінде қиындықтарда болады. Ең бастысы, женіске талпынған, талабынған дұр жауысын дейім. Бес сұра оқыдың, өкіншіке орай дұр жауап есте алмадым. Есесіне достарың бір-бір ұпайдан алуға мүмкіндіктері болды және алдыда. Олар Мағжан, Аяш, Жантілек, Арайлым бір-бір ұпайға қол жеткізді. Құттықтаймыз. Осымен екі айналымның нәтижесіне назар аударамыз. Үшінші айналымға өткен ойыншыларды білу үшін сараптамаға қараймыз. Мағжан Айтқазинде 12 ұпай. Жантілек Жолдаспаевта және Арайлым Серікте 11 ұпайдан. Бір ұпай ғана қалып, Аяш Сандыгереев 4-ші болып ойында аяқтаса, Ағниет пен Алдияр 6-да 4 ұпайымен соңғы орындарға табан тіреді. Мағжан, Жантілек, Арайлым, маусымдық ойынның дода айналымда жүздесетін боламыз. Өкіншіке қарай, Аяш, Ағниет және Алдияр, біз сіздермен осы жерден қимай-қимай қоштасамыз. Ең бастысы, арман асқақ жүрегінде жалын бар, талаптарың оң болсын жастарындар. Табыстан табысқа. Рахмет сіздерге. Дәл қазір солара дайдары Дәулет Төлеутайұлымен бірге. Өткізіп алмаңыздар. Қымбатты көрермендер, өте тартысқа толы екі айналымды артқа тастап, үшінші айналымға өте алмаған өкінішке орай Аяш, Ақниет, Алдияр сендермен қоштасуға тура келеді. Бүгін бізде маусымдық ойын, білесіңдер, маусымдық ойынның сұрақтары оңай емес. Дұрыс қой. Аяш, жеңіске не жетпеді саған? Жеңіске шамалы білімнің аздығы, өзің жылдамдық жеткен жоқ. Жалпы бұл ойынның саған берген пайдасы қандай? Болашақта енді көбірек ізденіп, оқитын болам. Осы қателіктерімді түзеп. Алда ұлттық бірыңғай тестілеу бар дейсің ғой. Оған да қосымша ретінде дайындалам. Дұрыс. Ақниет, сен не айтасың? Қосатын қандай ойын бар? Ойын әділ өтті ма жалпы? Әділ өтті. Мен жалпы айтқым келгені, нөмірі 23-ші жайлық қызатып атындағы мектеп лицейдің мұғалімдеріне алғысымды айтамын. Осы маусымдық ойынға жеткен жетістіктерім сол мұғалімдерінің арқасында. Осында тәрбиелі деп өнегелі қызды тәрбиелеп жатқан Қызылорда облысындағы жайлық қызатып атындағы мектепке, мектептің мұғалімдеріне мен де алғысымды білдіргім келеді. Және де айтар қосарым бар ма? Және де осы ойынға мені ертіп келген Топжанова Бибіжан тәтеме алғысымды айтамын. Тәтесіне де біз де айтар алғысымыз бар. Ақниет, бұл ойын саған не берді? Бұл ойын маған өмірге жетелеуді үйретті. Алда өзімнің орнымның қандай екенін білуді үйретті. Рахмет. Алдияр, 100 мың теңген сертификатына не жетіспеді саған? Сәттілік және кішкене білім. Осы келешек ұрпақтарға осы қатысатын болса, оларға сәттілік тілеймін және оқыңдар. Оқыңдар және оқыңдар. Көрдіңіздер ғой, Алдияр тек қана оқысын дейді. Сендерді оқыңдар, себебі сендерді биылғы жылы ұлттық бірыңғай тестілеу күтіп тұр. Ұлттық бірыңғай тестілеуде жоғары бал алып, ата-аналарыңды қуантып, ата-ананың үмітін ақтап, мектебіңді қуантыңдар. Және де ең қазіргі кезде армандап, мақсат қойып жүрген жоғары бал алып, грант алуларына тілектесін. Рахмет сендерге. Құрметті көрермендер, серіктеу сәтін жалғастырамыз. Бүгін бізде маусымдық ойын. Маусымдық ойын жеңімпазы мына бір білім және мәдениет арнасы ұсынған, хабар агенттігі ұсынған мына 100 мың теңгелік сертификатқа ие болады. Үшінші айналымға өткен Мағжан, Арайлым, Жантілек сендерді құттықтаймын. Мағжан, ойын қалай өтіп жатыр? Ойын тартысты өтіп жатыр. Бірінші турда ұпай жинап қалғанмен, соның есесін екінші турда қайтардым деп есептеймін. Біздің тұрақты көрермендеріміз болса, сен түрі есте қалған болар. 7-ші сыныпта сен маусымдық ойында қанша 100 мың теңге алғансың, иә? Жоғары кіші лигада жылдық ойынды жеңіп қайда барып келдің? Малайзияға. Малайзияға барып келдің, 600 мың теңгені алдың. 300 мың. Ол кезде 300 мың теңге болған. Енді маусымдық ойынға қатысып отырсың. Мына 100 мың теңгелік сертификат саған бұйырса мен таңғалмаймын, шынымды айтайын. Жалпы 100 мыңды алып жатсам, қайда жұмсайсың? Мен биыл 11 сынып оқитын болғандықтан, енді 11 сынып бітірген соң жоғары оқу орнына түсеміз ғой. Сол кезде өзімнің қажеттіліктеріме жұмсайын деп ойлаймын. Рахмет.
бұл сертификат бұйырсын деген тілекпен сұхбатымызды арайлым өтеміз. Арайлым, мына 100 мың теңгені ұтып алсаң, сен қалай жұмсайсың? Мен де өз қажетіме жұмсар едім. Себебі осы 11 сыныпта бізде ұбыт сынақтар болады, солардың ақшаларын өтеуге және де кітап сатып алып дайындалуға соларға қажет болады деп ойлаймын. Құдай қаласа бұйыртса. Бұйырсын. На маусым ойынға қалай дайындалдың сен? Мен интернет арқылы, ғаламтор арқылы, одан соң кітаптар, энциклопедиялар оқу арқылы дайындалдым. Әр жақтан мәліметтерді оқудан. Үшінші айналымды не күтеміз? Сеніңіз әрине. Кімнің жеңісі? Өзімдікі. Рахмет, мен де сенемін, сенің жеңіп шығатында. Келесі біздің ойыншымыз Маңғыстау облысынан келіп отырған ақтаулық Жантілек. На сертификат бұйырса, сен істейсің? Мен оны әлі ойлаған жоқпын, себебі мен болашақ пен деме өткенде ойламай, бүгін мен өмір сүрем. Бүгін мен өмір сүресің. Қателеспесем, апталық ойында да Мағжанмен ойнадым. Айлық ойында да Мағжанмен ойнадым. Маусымдық ойында да үшінші айналымда Мағжанмен тұрсын. Сен үшін басты қарсылас осы Мағжан ба, әлде Арайлым ба? Екеуі де мықты қарсылас болып келеді, мен үшін. Бірақ дегенмен өзіме сәтті боламын деп ойлаймын. Сәттілік мұнаймандар ешқашан. Құрметті көрермендер, алыстамаңыздар экраннан. Өте тартысқа, қызыққа толы маусымдық ойын 100 мың теңгенің сыйлығы, ақшалай сыйлық бұйырады. Біздің ойынға қатысқыңыз келсе, өстіп жеңімпаз атаныңыз келсе, 6-7 сынып оқушылары және 10-11 сынып оқушылары жексенбі сайын сағат 11 мен 1-нің аралығында Skype-та онлайн түрде тест өткіземіз. Ойынға қатыс, бағындысына жеңімпаз атан. Біз сіздерді күтеміз. Міне қымбатты ойыншылар, екі кезеңді өте табысты аяқтадық. Алда жауапты сәт, ойын шартымен таныстырып өтейін. Екі айналымда жинаған ұпайларың жойылады. Қазір сіздерге 4 тақырып бойынша 10, 20, 30, 40, 50 ұпайлық 20 сұрақ оқылады. Сонымен қатар арнайы сұрақ және бейне сұрақ беріледі. Бұл айналымның негізгі ерекшелігі ретінде көмбе ұяшығы жасырылған. Ойыншы берілген тапсырмаға сәйкес сандықта жасырылған затты табуы тиіс. Әр сұраққа ойлануға 8 секунд беріледі. Егер жауап бере алмаған жағдайда ойыншы өзіне тиесілі сұрақты «Менің қарсыластар» деген сөзімнен кейін түймені бірінші басқан сайыскер жауап бере алады. Бұл айналымда ұпай шегерілмейді. Ойыншы арты түсінікті болса, соңғы кезең дода. Дода тақырыптары төмендегідей: Ығылман Шөреков, Исатай Махамбет Астана, Араб елдері, энергия және әлем әдебиеті. Ұпай саны алдыңғы айналымда жоғары болғандықтан, Мағжан, бастайсың. Қай тақырып, қай ұяшық? Араб елдері 30. Арабия түбегінің шығысында орналасқан бұл елдің астанасы Маскат. Экономикасының негізін мұнай мен газ құрайды. 1971 жылдан бері Біріккен Ұлттар Ұйымына мүше болып келе жатқан мемлекетті ата. Маскат екен астанасы. Йордания. Қарсыластар. Жантілек. Оман елі. Бәрекелді, Жантілек. 30 ұпайға ие болған Жантілек, кезек өзіңде. Араб елдері 40. Йордания мемлекеті ресми түрде қалай аталады? Жауап. Йордан Қашимет Корольдігі. Бәрекелді. Арайлым. Әлем әдебиеті 30. Шарлотта Бронтының алғаш 1847 жылы Лондонда жарық көріп, оқырмандардың шексіз ризашылығын алған романы. Апалсың үлесеу. Дұрыс емес, қарсыластар. Шарлотта Бронтының алғаш. Мағжан. Унесенный ветром. Қабылдамаймыз, себебі дұрыс емес. Жантілек. Жау жоқ. Джейн Эйр романы. Джейн Эйр. Мағжан. Араб елдері 50. Араб халықтарына ортақ бір шекті аспалы музыкалық аспабы қалай аталады? Рабаба немесе кеменга аспабы. Рабабаның шанағы домалақ болса, ал кеменганың шанағы 4-5 болып келеді. Бәрекелді, Мағжан. Араб мәдениетіне жетік екенсің. Жантілек. Ығылман Жүреков, Исатай Махамбет, 30. Исатайды
ердің сыртанына балаған кейіпкер. Исатай Махамбет Тастан оқсаң, бұл кейіпкерді табу қиын емес. Исатайды ердің сыртаны деп сөйлейді айтады. Кім? Жәңгір хан. Дұрыс емес, қарсыластар. Бізде бірінші арайлым. Махамбет. Махамбет емес. Мағжан. Бүкейдің әйлі Фатима. Өте дұрыс жауап. Маусымды ойын таласқа, тартысқа толы. Кезек арайлымда. Әлем әдебиеті 20. Квазимодо, Эсмеральда, Феб, Клод Фролло, тағы да басқа бейнелер. Виктор Гюгоның қай шығармасының кейіпкерлері? Жауап жоқ. Қарсыластар. Мағжан. Квазимода. Олай емес. Жантілекте жауап жоқ сияқты. Өзім айтайын. Париж Құдайана ғибадатханасы шығармасы. Опай өзімізде қалады. Ойын ордасындағы сараптама қарай кетейік. Мағжан Айтқазинде 80 ұпай, Жантілек Жолдасбаевта 70 ұпай, арайлым серіпте әзірге ұпай жоқ, бірақ бәрі өзгеру мүмкін. Себебі бұл маусымдық ойын. Мағжан? Ғылман Шүріков, Исатай Махамбет 40. Исатайдың Жәңгір ханға қарсы шыққан үшін 12 бидуан қандай айып салады? Оған 60 нардың құнын төлеуге бұйырады. Дұрыс, 60 атан, дұрыс. Иә. Жантілек? Ағылман Жүрекіп Махамбет пен Исатайы 50. Исатай Махамбет қолы орыс пен хан әскерінің қарулы шайқасында жеңіліп, 40 адамы мен жайықтың шығыс бетіндегі елге жетіп күш жимақ болады. Өздері жаурап, аттары болдырып келген Исатай мен Махамбет тобын аяғынан түк тұрып күткен, жылы киімдер беріп, тың қосар аттар мінгізіп аттандырған батыр. Бабан батыр. Бабан емес. Бабан. Бабан емес. Қарсыластар. Арайлым. Сырым. Сырым емес. Мағжан? Таңатар батыр. Таңатар да емес. Ешбіреуіңіз таппадыңыздар. Сәменбет батыр. Қосымша дерек ретінде айта кетерім. Сәменбет немесе Сәмбет батыр тарихта болған адам. Пугачевтың Сырым датулының көтерілістеріне қатысқан. Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі. Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтының бас ғылыми қызметкері. Рабиға Сыздықтың 4-ші атасы. Араб елдері 20. Арабтар ең көп мекен ететін Еуропа елі. Біріккен Араб Әмірлігі. Еуропа елі. Қарсыластар. Бізде бірінші Жантілек. Франция. Франция. Дәл таптың. Еуропа деп айтып едім, сен Араб мемлекеттерінің. Мағжан. Энергия 30. Денелердің. Не дене бөлшектерінің өзара алмасуынан туындайтын энергия қалай аталады? Потенциалдық энергия. Қарсыластар, дей алмаймын. Себебі Мағжан, дұрыс айтасың. Энергия 20. Энергия 20. Атом электр станцияларында электроэнергиясын өндіру үшін қандай энергия қолданылады? Атомның бөліну энергиясы. Қарсыластар. Бізде бірінші арайлым. Ядролық энергия. Өте дұрыс жауап. Қосымша айта кетерім, уранның ядросын бөлшектеген кезде көп мөлшерде ядролық энергия бөлінеді. Атом электростанцияларында ядролық энергия электроэнергиясына айналдырылады. Энергия 40. Қайта қалпына келетін және қайта қалпына келмейтін энергия көздері өндіретін энергия қалай аталады? Жел энергиясы, су, атом электрисі. Соның барлығы қайта қалпына келетін және қайта қалпына келмейтін энергия көздері өндіретін энергия. Минералдық. Қарсыластар. Мағжан. Электр энергиясы. Міне. Нақты жауап осындай болатын. Жарайсың, Мағжан. Ойын ордасындағы сараптамаға назар сала кетейік. Мағжанда 190 ұпай, Жантілекте 90 ұпай, арайлымда 20 ұпай. Мағжан? Араб елдері 10. Араб елдері 10. Бұл бізде арнайы сұрақ, сұрақты оятын.
Ахмет Байтұрсұлы атындағы тіл білімі институтының ғылыми қызметкері Нұрлан Шүйембаев. Назарымызды экранға аударып, сұрақты тамашалаймыз. Құрметті сайыскерлер, сіздерге қоялы сауалым мынадай. Бұрш Халифа деп аталатын әлемдегі ең биік ғимарат қай қалада орналасқан? Дубай қаласында. Мағжанның білмейтіні жоқ. Бәрекелді. Керемет. Жантілек. Әлем әдебиеті 40. Америка трагедиясы, Кэрри Акке, Дженни Керхарт атты романдарының сондай-ақ қаржылық ортаның сыр сипатын бейнелеген қаржыгер, Титан шығармаларының авторы, атақты жазушы қоғам қайраткері. О Генри. Дұрыс емес. Қарсыластар. Мағжан, арайлым. Жауап жоқ. Арайлым. Опа жинау керек. Жауап бар ма? Теодор Драйзер. Дұрыс жауабы. Опа өзімізде алады. Арайлым. Әлем әдебиеті 10. Әлем әдебиеті 10. Уильям Шекспирдің «Ромео мен Джульетта» атты шығармасындағы оқиға желісі екі әулеттің қақтығысынан өрбейтіні белгілі. Отбасыларды атаңыз. Қалай. Арайлым. Тым болмаса, осы бір фон ұпайға е болып. Жауап жоқ. Жауап жоқ. Қарсыластар. Ромео мен Джульетта шығармасын оқысаңыздар, екі әулетті табатын едіңіздер. Фамилиясын айтпау керек па? Өзім айтайын. Монтекки мен Капулетти. Сонымен қымбатты білімсері қауым, тартысқа толы үш айналмай аяқталды. Міне, менің қолымда бағдарламамыздың маусымдық ойынға жеңімпаз атанған сайыскерге беретін 100 000 теңгелік жүлдесі тұр. Кімге бұйырар екен? Сізді де қызықтырып отырған шығар, нәтижесін білу қиын емес, сараптамаға назар аударсақ жеткілікті. Мағжан Айтқазинде 200 ұпай, Жантілек Жолдасбаевта 90 ұпай, және Арайлым Серікте 20 ұпай. Арайлым, жігіттерге жол беріп, жүлделі үшінші орыннан тұруың бұл қазақ қызына тән. Яңдық деп түсінем. Жалпы бүгінгі маусымдық ойын қалай өтті сен үшін? Өте тартысты да қызықты өтті. Айтар тілегің болса, мархабат. Жанкүйерлеріңе не айтасың? Маған жанкүйер отқандарыңызға көп рахмет. Ол ойын барысында маған қолдау көрсетті. Бұл арайлыма апталық айлық ойында артқа тастап, маусымдықта жүлделі үшінші орынға тұрақтау, бұл үлкен жеңіс. Сондықтан алдағы, оқудағы түрлі байқаулар үлкен жүлденің алдыңғы қатарынан көрсетіп деп сенем. Болашағың жарқын болсын. Рахмет келгеніңе. Ал Жантілек, Брауз лебізіңді білгің келіп тұр. 90 ұпай екінші жүлде орынға тұрақтадың. Жақсы көрсеткіш. Сен үшін маусымдық ойын несімен ерекшеленді және қандай тілегің бар? Несімен ерекшеленгенде мен өзімнің бағытымды өзгертіп, жан жақты білім алуға тырысуым керектігімен ерекшеленді. Және де болашақта ойында емес өмірде сәтті боламын деп сенемін. Біз де саған сенеміз. Талабыңнан нұржаусын. Қымбатты көрермен, қадірлі жанкүйер, аяулы ойыншылар, кәнеке қошеметімізді көрсетейік. Маусымдық ойынымыздың жеңімпазы Мағжан Айтқазин. Ойында көрсеткен терең білімі мен жеңіске деген жігер үшін маусымдық ойынымыздың осынау мақтау қағазымен марапатталады. Ортаға кел. Бәрекелді, Мағжан. Тағы да қолдап қояйын. Бұл саған берілетін, міне, маусымдыққа берілетін диплом. Бұл біліміңнің нәтижесі. Және бағдарламамыздың 100 000 теңгесі де саған тиесілі. Шын жүректен құттықтаймын. 100 000 теңгені сонымен қайта жұмсаймыз? Өзімнің қажеттілігіме. Кейін осы Алматы қаласына оқуға түсуді армандап жүрмін. Осы кейін оқуға түсер кезде қажеттілігімді жұмсайын деп ойлаймын. Сені тамашалап отырған іні қарындастарың бар шығар. Жалпы 100 000 теңгеге жету жолында қандай әрекеттер жасау керек? Ең бірінші әрекет кез келген ақпаратты өзіңнің
қортып, миыңда сақтап қалу керек, және сол ақпаратты пайдалана білу керек. Осы пайдаланатын жер осы 26 көшбасшы деп есептеймін. Керемет, кәне, бей көтер, жеңісің жалғаса берсін. Шын жүректен құттықтаймыз. Қолдайық, қуанайық, ортақтасайық қуанышқа. Сонымен тартысқа толы ойынымыз осымен аяқталды. Маусымдықтың жеңімпазы анықталды. Бірақ біз мақсатымыздан жаңылмаймыз. Келесі аптада тартысқа толы апталық ойын басталады. Әрдайым бізбен бірге болыңыздар. Көріскенше, күн жақсы!